Алматыда дәстүрге айналған қазақ аруы 2018 байқауы өтті. Оған еліміздің 16 аймағынан және Ресей, Өзбекстан, Монголия, Түркия және Қырғызстаннан барлығы 21 ару қатысты. Ән мен сәнге толы салтанатты шараны тамашалап қайтқан тілшіміз өз әсерімен бөліседі. Талшыбықтай бұралған талдырмаш мүсін арулар кімді болсын тамсантпай қоймас. Көрікті қыздарды көзбен көріп, өнерлерін тамашылауға келген көрермен де көп болды. Ақылына көрік сай сұлу қыздар байқауы 8-ші рет өткізіліп отыр. Бала кезде арман болған қазақ аруына қатысу деген сол 16 жастан асқаннан кейін 17 жасымда кастингке келдім. Сол келгеннен бірден финалға өттім. Жақсы, барлығы қыздардың бәрі бір жақын, өзіміз бір-бірімізге жақын болып кеттік. Осы бір айдың ішінде жақын құрбы болдық. Күнде бір-бірімізді көреміз, күнде дайындықта бірге жүреміз. Байқау шарты бойынша арулар ән айтып, би билеп, бойларындағы бар өнерін ортаға салды. Ақыл мен білім сыналған сұрақтарға жауап берді. Ұйымдастырушылар байқауға қатысқан барлық қыздарға бағалы сыйлық жасалады дейді. Орталықта жиналып, қыздар өздерін жасауларын өздері тікті. Бұл яғни не деген сөзіміз? Бір ең басты жүлдені алатын, қазақ аруы 2018 жүлдесін алатын қыз бала, сол жасау сол балаға, қыз балаға дайындалады. Яғни, бұйырса ол қыз бала ертең тұрмысқа шыққанда артынан баратын төсек орны бізден деген сөз. Сөйтіп ақтаулық аруы Нәбира Рахымжан байқаудың бас жүлдесін жеңіп алды. Бірінші орынға қарағандылық Ақбота Бақытқали, екінші орынға шымкенттік Ақмарал Айтбаева лайық деп танылса, үшінші жүлде Ресейден келген қазақ қызы Самал Мұрадияға бұйырды. Ал байқаудың телевизиялық нұсқасы Қазақ ТВ арнасында наурыздың 24 күні көрсетіледі. Алмас Садуақас, Сержан Жұмабаев, Хабар 24, Алматы.